Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгін сіздермен бірге психология пәні. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы оқыту психологиясының негіздері. Сабағымыздың мақсаты бүгінгі қарастыратын оқыту психологиясының негіздері, оқыту процесіне ықпал жасайтын факторлар, дағдыларға машықтандыру туралы жалпы мағлұмат беру, олардың түрлері және теориялық білімдерін толықтыру және бекіту. Бүгінгі біздің қарастыратын сабағымыздың жоспары 4 сұрақты қарастырады. Ол бірінші оқыту туралы ұғым, оқыту процесіне ықпал жасайтын факторлар, үшінші дағдыларға машықтандыру, төртінші оқыту процесінде білім мен ұғымдарды қалыптастыру болып табылады. Біз психология ғылым саласының психология салаларының педагогика және психология саласын білетін адамбыз. Соның өзі педагогика психология бұл үш бөлік тараудан тұратын оқыту психологиясы, тәрбие психологиясы және мұғалім психологиясы. Бүгін біз соның ішіндегі оқыту психологиясына тоқталатын боламыз. Оқыту деп отырғанымыз не? Оқыту бұл адамға белгілі бір білім, іскерлік термен дағдыларды беру болып табылады. Бір қарағанда мұнда кез келген үйрету жағдайы көрсетілген. Шынында да оқығанға дейін адамда қайсы бір білім, іскерлік және дағдылар болмайды. Оқытқаннан кейін олар пайда болады. Егер оның өзінің белсенділігі болмаса, онда ешқандай білім мен де іскерлік те дағдылар да пайда болмайды. Оқушылардың өзінің психикалық белсенділігінің болмау фактісінен өз тәжірибесінен әрбір педагог жақсы біледі. Мұны біз көңілге көңіл қоймау, жалқаулық, қабілетсіздік деп атаймыз. Біз оқыту мен үйренуді қатар алып жүретін болсақ, мысалға біз мектепке барғанға дейін немесе өмір жағдайында мысалға бірінші курстың студенті дифференциалды теңдеуді білмейтін болса, үшінші курсқа келген кезде дифференциалды теңдеуді шеше алады, оны шығара алады деген бізде түсінік бар. Одан әрі қарай біз оқыту мен үйренудің жол жөнеке үйрену және мақсат қойып оқу дегеніміз не? Бұл мақсатқа бағыттағы, бұл мақсаттағы іс-әрекеттің барысындағы үйренуді жол жөнеке үйрену деп атаймыз. Оның бар екенін өмір көрсетеді. Мұның ерекшеліктері психологтардың көптеген тәжірибелерінде зерттелген. Ал үйрену деген ынта мен себептерге сырттан нұсқалмай адамның өзінде ғана өзінен болатын нәрселерді айтамыз. Яғни оқушының психикасы мұғалім тарапынан мәжбүр етусіз жақ қажетті мәліметтер мен әрекеттерді іріктеу мен есте сақтауды жүзеге асырады. Оқу әрекетіне бірінші тоқталмас бұрын, бұл адамның табиғи белсенділігі арқылы бір ғана жол жөнекей үйренудің негізінде оған ұғымдар жүйесін ұғындыру тіпті мүмкін емес екені айқын болып табылады. Бұл үшін негізгі мақсатты өзін үйрену болып табылатын ерекше іс-әрекет талап етіледі. Адамның үйренуді тікелей мақсат ететін осындай ерекше қызметті бізде оқу деп атайды. Ал оқу іс-әрекеті деп отырғанымыз не? Бұл кез келген іс-әрекет практикалық болсын, сөйлеу жүзінде болсын, қайсы бір физикалық іс-әрекеттердің жиынтығын атаймыз. Енді оқу іс-әрекетінің түрлеріне тоқталайық. Негізгі үш түрі бар: практикалық іс-әрекет, гностикалық іс-әрекет және перспективалық іс-әрекет деген. Практикалық іс-әрекет бұл оқуда адамның түрлі іс-әрекеттерін жасауы, қимылдарды жасауы, сөйлеуі және тағы да басқалары арқылы жүзеге асып отырады. Ал гностикалық деп отырғанымыз не? Гнозис деген сөзіміздің өзі бұл грек тіліне аударғанда білім деген мағынаны білдіреді. Яғни іс-әрекетті жүзеге асыра алатынын көрсетеді. Оның мақсаты айналадағы дүниені танып білу. Перспективалық іс-әрекет. Бұл мәселен қарау, тыңдау, қадағалау немесе символикалық іс-әрекеттерді айта аламыз. Оларға мысалы біз бейнелеу, белгілеу, айту деген сияқты мысалдарды мысалға келтіре алсақ болады. Енді оқу ахуалдарының типтері. Оқу ахуалының типі деп отырамыз, бұл кез келген іс-әрекет белгілі бір мотивтерден туындайды, белгілі бір жағдайларда өтеді. Мотив деп отырғанымыз неді? Яғни бұл төрткі, иә, себеп салдар деп айтатындығымыз. Енді оқу ахуалдарының типтерін біз екіге қарастырамыз: ішкі мотивтер және сыртқы мотивтер деп. Ішкі мотивтер деп отырғанымыз адамды өз мақсатына, оқуға ынталандыратын мотивтерді жатқызады, ынталандыратын. Мұндай мотивтер бар оқу ахуалдарына ішкі тартыс болмайды. Әрине, оларда оқу барысында кездесетін қиыншылықтарды жеңуге байланысты және ерік жігер күшін талап етеді. Сыртқы мотивтер бұл жазалау мен награда, қорыту, талап ету, топтар қысымы, болашақта игіліктерді күту болып табылады секілді себептер жатады. Олардың бәрі тікелей оқу мақсатында
қатысты сыртқы мотивтерді айта аламыз. Мұндай жағдайларда білім мен іскерліктер басқа негізгі мақсаттарға, қолайсыз жағдайларға қалып қоймау, қоғамдық немесе жеке табыстарға жету, даңқұмарлықты қанағаттандыруды жету құралы болып табылады. Енді оқу әрекетінің мотивтері бұл яғни белгілі бір зат оқиғалар, жағдайлар немесе әрекет адамның белгілі бір белсенділігінің түп негіздерімен байланысы болса, әрекеттің себептеріне айналады. Оқу әрекеті мотиві де сол сияқты үш негізді құрайды екен. Бұл ішкі негіздер, сыртқы негіздер және жеке түпкі негіздер деп. Ішкі негіздерге олар адамның қажеттіліктерімен анықталып, мұның өзі организмнің етене қажеттіліктерімен білдіретін туа біткен сипаты болуы мүмкін. Сондай ақ қоғам қалыптастыратын әлеуметтік қажеттіліктерді білдіретін жүре біткен сипаты да болуы мүмкін. Ал сыртқы негіздер олар адамның өмірлік іс-әрекетінің қоғамдық жағдайларымен анықталады. Жеке түпкі негіздер олар адамның мүдделерімен, ұмтылыстарымен, бағдарламасыменен, сеніммен, дүниеге көзқарасымен, қоғамға көзқарасыменен анықталады. Енді оқыту процесіне ықпал жасайтын негізгі бірнеше факторлар бар. Бұл қандай факторлар? Олар жаттығудың ішкі факторлары, яғни бұл жерде зейінменен бағдарды бір жерге шоғырландыру айтамыз, иә? Келесі бұл жаттаудың сыртқы факторлары. Жаттауды ұйымдастыру, оқытудағы кері байланыс бұл біздегі оқыту процесіне ықпал жасайтын факторлар болып табылады. Яғни оқу ахуалдары, оқыту концепциялары, оқу және оқыту іс-әрекеттерінің түрлері, оқудың мотивтері, бұлардың бар не ортақ бір жай осы сыртқы фактор ықпал жасайтын факторлар болып табылады. Олардың түпкі міндеті оқушының күш жігерін бірден үйренуге бағыттау болып табылады. Енді келесі біздің сұрағымыз дағдыларға машықтандыру. Дағды деп отырғанымыз не еді? Бізде адамда қозғалыс пен әрекет саналы және санасы жүзеге асырылады. Әдетте әрекеттердің түпкі мақсаты сондай-ақ олардың жалпы сипаты ұғынылады. Бір жағынан адамның ешқандай әрекеті де аяғына дейін автоматты түрде болмайды. Өйткені ол түптеп келгенде саналы мақсатпен жасалып басқарылып отырады. Екінші жағынан іс жүзінде адамның кез келген әрекеті дағдылардың арқасында ішінара автоматтандырылған, ал бұлар едәуір дәрежеде сананың қатысуынсыз жүзеге асырылып отырады. Енді оқыту процесінде білім мен ұғымдарды қалыптастыру. Бұларға бірнеше шарттары бар ұғымдарды қалыптастыру үшін. Оларға жеке адам мен оның мотивтерінің ерекшеліктері жатады. Нәтижелерін тексерумен қатар жүретін бағытталған күш жігер, ізденістер мен сан дүркін байқап көрулер, тиісті білім мен іскерліктердің болуы, ойлау есебінің мәнін алдын ала талдау және оны мүмкін болатын шешімдерін бағалау, ойлаудың бағыттылығы бұл бізде ұғымдарды қалыптастырудың бірнеше шарттары болып табылады. Енді үйге тапсырма. Бірінші тапсырма бізде әдеттегідей терминдермен, анықтамалармен және глоссарийімен жұмыс. Екінші тапсырма оқыту процесінде дағдылар мен іскерліктерді қалыптастыру тәсілдерін, оқытуда ұғымдарды меңгерудің шарттарын сипаттаңыз. Бұның барлығын бізде осы тапсырмаларды орындап жібересіздер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.